сонымен БЖБ іштің төртінші соңғы есебі. АБС үш бұрышында бұрыш А 30 градус, бұрыш С 100 градус, СС1 ол бисектриса, СС1 7 сантиметрге тең. Осы бисектриса 7 сантиметрге тең екен. БС1 кесіндісінің ұзындығын табыңыз дейді. Алдымен есептің шартын қайта-қайта оқып түсініп е, суретін салайық. АБС деген үш бұрыш берілген, оның А бұрышы 30, С бұрышы 100 градус екені. Қараңдар балар, бір бұрышы С деген бұрышы 100 градусқа дейін екен, яғни доғал екен. А деген бұрышы 30 градус, яғни бұл сүйір екен. Енді Б бұрышын ойша таба салуға болады ғой. Осы үш бұрыштың А, Б, С деген үш бұрыштың қосындысы жалпы 180 градус емес па? 180-нен ойша осы 130-ды азайта салсақ 50 градус шығады. Сонда үшінші Б деген бұрыш 50 градус екен. Соған енді ұқсайтындай қылып, иә, доғал бұрышты және сүйір бұрышы бар үш бұрыш жасауымыз керек қой. Так, сонымен так, мынау былай болсын. Мынау былай болсын. Так. Былай кетсе. Примерно ұқсайын деп тұр, иә? Мынау 30 градусқа ұқсайды, мынау 50 градусқа. Осылай болады. Так, енді саламыз. Мынаны доғалғы болады. Онда бұл бізде қай бұрыш болады? С бұрышы болмай ма, иә? С бұрышы болады. Мынау 30 градус. Сүйір, мына екеуі сүйір ғой. Бірақ біреуі 50 екенін білеміз ғой, иә? С, ой, А 30 градус болатын болса, Б 50 екенін білеміз ғой. Ойша есептеп тастадық қой, иә? Мынау 50-ге ұқсайды, мынау 30-ға ұқсайды, иә? Себебі мынау кішілеу болып тұр, қатты сүйір болып тұр, мынау мынадан үлкен болып тұр, мынау сәл. Сол үшін мынау бізде 30 деп ойлаймыз. Бұл бізде А төбесі болсын, онда мынау бізде Б төбесі болады. Сонымен бұл қандай үш бұрыш? А, Б, С деген үш бұрыш. Так, суретті салдық, енді не істейміз? Берілген жазамыз. Берілгені. Қараңдар бар. Мейлі, жазбай қойдық. Берілгені үш бұрыш не? А, Б, С. Бұрыш А тең 30 градус. Бұрыш С тең 100 градус. С, С, 1. С, С, 1. Бисектриса. Әдемілеп жазыңдар. Бисектриса және СС1-іміз неге тең дейді? 7 сантиметрге тең. Табу керек. БС1 кесіндісінің ұзындығын. БС1 табуымыз керек. Болды. Мерге бүйтіп шешу деп жазатын болсақ, шешуі сыймайды. Сол үшін астына жазамыз қазір. Так, енді қараңдар. Мерде СС1 деген бисектриса дейді. Сонда С төбесінен осы С бұрышын теңдей екі бөлікке бөлетін СС1 деген бисектриса керек. Ол енді шамамен транспортермен бұрышын өлшеп отырсаңдар да болады. Енді мен шамамен ала салайын. Шамамен. Ол примерно. Так, былай бүйтіп көзімді шамамен бүйтіп бөлейінші. Түсінікті. Ол шамамен былай болып тұр ғой сонда. Осылай болып тұр ғой. Ал бізде СС1 бисектрисасы, яғни мына бұрыш пен мына бұрыш тең деген сөз. Иә? Түсінікті ғой. Так, енді бізге не керек? Шешу керек, мынаны алып тастайын. Бұлар әрқашан осылай сурет берілгені, сосын барып шешу, шешу сыймаса астына жазылады. Кеттік. Сонымен қараңдар бар. Мынау 100 градус екен білеміз. Енді бізге так, мына екеуінің әрқайсысын табуымыз керек қой, иә? Әрқайсысын табу үшін не істеу керек? Ол бисектриса емес па? Мына СС1 дегеніміз. Мына екеуі тең. Онда 100 градусты нешеге білеміз? 2-ге білеміз ғой. Сонымен не істейміз? Бұрыш БСС1 БСС1 тең болады. Бұрыш С1 С аға, иә? Мына екеуі тең емес па? Мынау бисектриса болатын болса. Сонымен бұрыш С1 С А екеуі тең болады нешеге? Жалпы 100 градусы 2-ге бөлгенге тең болады. Тең 50 градус. Сонымен мынау да 50 градус, мынау да 50 градус болды. Енді есептің шарты бойынша Б бұрышы қаншаға тең? А жоқ, А бұрышы қаншаға тең? 30 градусқа тең. Мынаны жазып қояйық 30 градус деп. Сосын мынаны табамыз, иә? Бұны жаңа ойша тапқан болатынбыз. Енді жазбаша табайық. Бұрыш Б тең болады неге?
жалпы 180 градуста, иә? Жалпы мына үш бұрыштың ішкі бұрыштарының қосындысы мынау, мынау, үшеуінің қосындысы 180 ғой. Содан азайтамыз нені? 100 градуспен 30 градус А бұрышымен С бұрышының қосындысын азайтамыз. Сонымен 130 болады, азайтсақ 50 градус шығады. Сонымен мынау да қанша градус екен? 50 градус екен. Енді қараңдар, бізге нені тап деген? БС бір тап деп тұр ғой, иә? БС бір таптан табуымыз керек. Енді байқап отырсаңдар болар. Мына жердегі мына үш бұрыш, иә? Қандай үш бұрыш болады? Тең бүйірлі үш бұрыш болмай ма? Егер былай алып қарайтын болсақ, иә, қараңдар. Міне. Мына екеуі 50-50 градуста, онда табаны болатын болса, табандағы іргелес екі бұрыш тең болып тұр ғой. Онда бұл бізде тең бүйірлі үш бұрыш болады. Яғни мынау мен мынау тең болады. Иә? Енді мынау қаншаға тең еді? Есептің берілгені бойынша СС1 7 сантиметр тең емес па? Иә? Так, былай көрсін. СС1 нешеге тең? 7 сантиметрге тең емес па? Онда БС1-де неге тең болады? 7 сантиметрге тең болады. Енді қараңдар, біз мынауының 50 градусы, мына бұрыштың 50 градусы, мына бұрыштың, мына бұрыштың 50 градусы екенін таптық қой. Онда, яғни бұдан үш бұрыш. Қандай үш бұрыш? БС1 деген үш бұрыш. Қандай үш бұрыш болады? Тең бүйірлі болады. Ал егер бұл екеуі бұл үш бұрыш тең бүйірлі болатын болса, онда бүйір қабырғалар, яғни мына С1С және С1В деген қабырғалар тең болады. Немесе былай жазайық. СС1 деп тұр ғой, иә? Онда БС1 деп жазайық. БС1 тең болады СС1-ге, иә? Мынау мен мынау тең болады. Ал СС1 нешеге тең? 7 сантиметрге тең ба? Онда БС1-де нешеге тең болады? 7 сантиметрге тең болады. Біз есептің сұрағы берілген мынау етін жауабын таптық. Түсінікті болды. Сонымен төртінші есеп аяқталды. Неге жазасыңдар жауабы? БС1 тең болады 7 сантиметр.